армысыздар, аймақтың бастарнасында қорытынды жаңалықтар студияда ақпараттар легінен Гауһар Мұса, сурдо дормада Айгүл Жұмаш қызы. Қымбатты көрермен, бүгін көретіндеріңіз. Кадрлық ауыс түйіс. Талғар ауданына жаңа әкім тағайындалды. Жомарт жүрек. Атаулы жүлде Талдықорғанда 8 азаматқа табысталды. Абай мұрасы мәңгілік. Әуезовтың Абай жол эпопеясы Дуду анимация нұсқасымен көрерменге жол тартты. Жаңа басшы, жаңа белес. Талғар ауданына жаңа әкім тағайындалды. Енді бұл қызметті Серікжан Ерекешев атқарады. Кандидатурасын облыс әкімі президент әкімшілігіне ұсынған, қолдау тапты. Аудандық мәслихатта бір ауыздан мақұлдады. Бүгін жергілікті депутаттарға жаңа басшыны облыс әкімінің бірінші орынбасары Ләззат Тұрлашев таныстырды. Өлді деуге болама, айтыңдаршы, өлмейтұғын артында із қалдырған. Бұл жаста болса бас бола білген Жолан Абырай ақынұлын арналғандай. Ол іскер болды. Шебер ұйымдастырушы, халқым деп қызмет етті. Бар болғаны 41 жас еді. Қауіпті кесел кесірінен мезгілсіз көз жұмды. Талғар ауданын басқарғанда талай іс теңсерді. Елеулі азаматты жиылған қауым бір минут үнсіздікпен еске алды. Рухына құрмет көрсетті. Жолан Омаров Талғар ауданын небәрі бір жыл басқарды. Батылда тиянақты азамат аз уақытта көп ұстандырды. Былтырғысын айтпағанда, биылғы жеті айда аймақтың әлеуметтік дамуы барлық бағытта оң болды. Ауыл шаруашылығы өнімінің жалпы көлемі 15,4 миллиард, өнеркәсіп өнімінің көлемі 27,3 миллиард теңге. Тұрғын үйлерді пайдалануға беру 25,7% артты. Биылдың өзінде 76 пәтер берілді. Көше жолдары, арықтар жасалып, көше шамдары қойылды. Облыс әкімінің тапсырмасымен модульді блок қазандықтары салынды. Арда азаматтың ауыз толтырарысын облыс әкімінің бірінші орынбасары атап өтті. Шақсының шарапатын ел ағаларда егіл еске алды. Жолан бауырымыз қайтыс болғанда митингі болды. Сонда мен ерде шығып бәрі сөйлеп, көбі жылап, сонда айтқандар ғой, Жолан келді, жол келді деп. Жолан келді, жылу келді деп. Жолан келді, бюджет келді дейді. Бюджет келді деген сөз, бәрі келді деген сөз дейді. Иә, артық кемі жоқ, 36,9 миллиард теңге инвестиция тартылды. Аз қаражат емес. Әйткенмен ауданда бірқатар проблема бар. Ретімен атқарылуы енді жаңа әкімнің еншісінде. Ол Серікжан Ерекешев, 47 жаста. Қаныш Сәтбаев атындағы Қазақ ұлттық техникалық университетін көлік техникасы және технологиялар бакалавры мамандығы бойынша бітірген. 10 жылдан аса Маңғыстау облысында Бейнеу жолдары жауапкершілігі шектеулі серіктестігінде құрылыс учаскесінің механигінен атқарушы директорлыққа дейін көтерілген. 2012 жылдан мемлекеттік қызметте. Іле ауданы Байзерке ауылдық округінің әкімі болып бастап, 2016 жылдан Іле ауданы әкімінің орынбасары қызметін атқарды. Серікжан Қазиұлы тәжірибесі мол, ұйымдастырушылық қабілеті жоғары. Еңбек тәжірибесін өндірісте тиімді қолдана білетін басшы. Енді жаңа қызметінде жинақтаған тәжірибесін күш-жігерін ауданның әлеуметтік экономикалық дамуына қосады деген сенімдеміз. Ләззат Махадис, көп рахмет сізге. Осы қызметті атқарамыз. Бар күшімізді, бар сенімізді осы Талғар ауданы үшін бар күшімізді саламыз. Жиылған жұртта Жолан салған жолда жалғастырады деп сенім білдірді. Жайзра Исаева, Айдос Қалиев, Жетісу телеарнасы. Талдықорғанда дәстүрлі жомарт жүрек байқауының қорытындысы шықты. Биылғы жүлде індет кезінде елге қол ұшын созып көмегін аямаған кәсіпкер демеушілер мен еріктілерге табысталды. Қала әкімі Ғалымжан Әбдірайымов 8 азаматқа ерен еңбектері үшін алғыс айтып, естелік сыйлықтар үлестірді. Олардың қай-қайсысы болсын, нақ керек шақта көптен жәрдемін аямағандар. Еріктілер болса, қоғамдық көліктер уақытша тоқтаған тұста тұрғындарды тегін тасымалдап қызмет көрсетті. Ал жергілікті кәсіпкерлер аз қамтылған көп балалы отбасыларды, мұқтаждарды азық-түлікпен қамтамасыз етіп қайырымдылық жасады. Бұл шараның аясында жыл меценаты, туған өлке, жыл тұлғасы, ерен еріктілік сияқты көптеген номинациялар бойынша осы қазір еліміздегі індет кезінде қайырымдылық көмектерін қол созып көрсетіп жүрген азаматтарымыз бүгін осындай ерекше марапатталып отыр.
Облыста нұротандықтар арасында партия ішілік праймериз басталды. Сайлауға өтініштер электронды және дәстүрлі форматта қабылданып жатыр. Іріктеуге жасы 20-дан асқан Қазақстан Республикасының бұрын соңды сотты болмаған азаматтар қатысалады. Іріктеу тек партия өкілдері ғана емес, нұротанға мүше болғысы келетіндер де өтініш береді. Ол 28 тамызға дейін жалғасады. Жеңімпаздар кейін партияның кадрлық резервінің тізіміне алынады. Бүгінде облыста 93118000 партия мүшесі бар. Айта кетейік, бұл шара ел тарихында дамыған елдер тәжірибесіне орай алғаш рет ұйымдастырылып отыр. Былтырғы жылы сайлау жайына заң өзгерісі енгізілді. Енді мынау мәслихаттағы босаған орындарға жыл сайын сайлау болмайды. Бұл партиялық тізіммен кетеді. Бұрын жеке мандатпен болатын. Сондықтан осы партиялық кадр резервке праймеризден өтіп, жаңағындай мыңнан жүйрік болып шыққан азаматтар сол партиялық резервтен ертеңінде сайлау орнын біздің жергілікті мәслихаттарға депутат болуға әбден мүмкіндік алады. Талап қойған құжаттарды өткізсе, біз праймеризге үміткер ретінде кіргізе береміз. Одан кейін оны партия мүшелері талдайтын болады. 7-қыркүйектен бастап 1-қазанға дейін үгіт насихат жұмыстары жүргізіледі. Хабарымызды жалғастырамыз. Онлайн қызмет оңтайлы. Қазір өңір орталығындағы халыққа қызмет көрсету орталығы қызметтерінің басым бөлігін онлайн форматта көрсетеді. Мұнда тұрғындар алдын ала ЭГОВ порталы арқылы кезек алып, қажетті құжатқа өтініш білдіреді. Тиімді тәсілмен межелі уақытқа портал қызметін пайдаланғанның бірі Ақмарал Байсейтова. Ақмарал Асқарова, бұл оның отбасы құрып жаратанғанға дейінгі тегі, тұрмыс құрғасын Байсейітова болды. Енді жүргізуші куәлігін ауыстыруы қажет, сондықтан онлайн қызметке жүгінді. Жеке жүргізуші куәлігімді жұмыста отырып ақ онлайн түрде ЕГОВ сайты арқылы ауыстыруға өтініш білдірдім. Ол үшін ең керегі 3-4 суретке түсіп, қолымды қойып, электронды форматта ЕГОВ сайтына жібердім. Ол 1 сағаттан кейін дайын болады екен. 1 сағаттың ішінде автоционға барып, өзімнің жүргізуші куәлігімді алуға барамын. Оның құжаттары бар болғаны 1 сағатта дайын болды. Жұмыста отырып, электронды үкімет қызметінде өтініш білдірді. Кейін мамандандырылған орталыққа келіп, жүргізуші куәлігін алды. Қазір уақытты текке кетірмей, осы сынды куәлікті ауыстыру, көлікті тіркеу, есептен шығару сынды қызметтерді де онлайн атқаруға болады. Өтініш қалдырасыз, кейін құжат, көлік нөмірі дайын болған сәтте орталыққа келесіз. Құжат рәсімдеуге халық көп келіп жатыр. Бірақ та көбісі білмейді. Үлкен кісілер басынан зейнет жасындағылар. Біз солардың жаңағы денсаулығын сақтау негізінде үйде отырып, жаңағы броньдап, болмаса через ЕГОВ портал арқылы рәсімдеуді жаңағы үйретеміз. Халық онлайн қызметке дағдылануы қажет. Бұл олардың уақытын үнемдеп, қажетті құжаттарды дер кезінде алуына мүмкіндік береді. Жалпы Алматы облысында электронды қызметті қолданып жүргендер аз емес. Мәселен, мамыр айынан бері 4000 жүргізуші куәлігі ауыстырылып, 12000-нан аса көлік тіркеуден өтсе, олардың басым бөлігі онлайн қызметті пайдаланған. Мирет Қыдырбайқызы, Әсет Бекбатыр, Жетісу телеарнасы. Панфилов ауданында сүт тауарлы ферма ашылды. 1150 бас ірі қараға шақталған кешен Көктал агро серіктестігіне тесілі. Кәсіпорын озық технологиялармен жабдықталған, тіпті сиыр сауатын құрылғыны да бар жоғы үш адым қадағалайды. Тұрған жеріміз бұл зал ажидание деп айтылады. Осы жерден сиырлар кіріп, отталкивать арқылы жаңағы алдымыздағы мына зал, дойный зал дейді, бұл жерде каруселге қарай келіп кіреді. Қорадағы сиырларды автоматты аппаратқа ешкім айдап апармайды. Сауын сиырлар мұнда байланбай бос жүреді. Сауын уақыты келгенде өз орнына барып тұра қалады. Өйткені әр сиырдың мойнына құрылғы тағылған. Былайша айтқанда электронды төлқұжат. Сол арқылы бәрін бақылауға болады. Яғни 36 сауын станогына орнатылған автоматты қондырғы әр малдың берген сүтін электронды жүйеде реттеп отырады. Тіпті әр аналық бастың күніне қанша литр сүт бергеніне дейін көрсетеді. Әр сиырдың құлағында бізде шип номері болады. Сол шип арқылы қай орынға кеп түсті, оның бәріне стенада компьютер көрсетілген антенна. Осы арқылы сиыр каруселге түседі. Карусель автомат түрде айналып отырған кезде сиырдың жаңағы қаншасыншы орынға түсті, құлағындағы номеріне қарап қанша литр сүт берілді. Соның бәрі компьютерге бізде база данныйға жіберіп отырады. Карусельдің айналу уақытысы 8 минут, сиырдың сауылу уақытысы 4-5 минут уақыт ұстайды.
Неміс технологиясы малға адамды мейлінше аз жақындатуға негізделген. Бұл түрлі инфекцияның таралына жол бермейді. 550 бас сиыр тұратын бір кешенде бар жоғы 3 сауыншы ғана жұмыс істейді. Жалпы жүйе толық автоматтандырылған, жылдамдығы жоғары. Заманауи құрылғы сауылған сиыр сүтінің мөлшері мен майлығын анықтайды. 3 рет сүзгіден өткен соң ғана сүт салқындатқыш танкерлерге құйылады. Негізгі нақты сауын сиырдың саны 100 бас. Одан алынатын сүттің жаңағы күндік мөлшері 22-25 литр болып жатыр. Тәулігінде біз 2-2,5 тонна сүтті жаңағы Алматы қаласына жақын орналасқан Райымбек Агро жауапкершілікте заводта өткіземіз. Қазіргі таңда сүттің майлығы 1-4.7 аралығында болып жатыр. Әртүрлі күннің ыстығына да ауа райына да байланысты. Сүттің енді бізде сақтау сыйымдылығы 30 тоннаға дейін танкер қойылған. Көктал Агро тауарлы сүт фирмасы былтыр алғаш Австриядан 24 бас швед тұқымына келген. Қазір базада 550 асыл тұқымды сиыр бар. Серіктестік басшылығы келе жылы сауын сиыр санын 800 басқа жеткізбек. Жалпы кешендегі швед симментал сиырлары өзге мал сияқты өріске жіберілмейді. Сондықтан қорада оларға бар жағдай жасалған. Жемі мен суы өз алдына бөлек беріледі. Тіпті жатын жерлері де бар. Егер кешен іші қатты ысып кетсе, қабырғасы түсіріліп, желдеткіш іске қосылады. Сонда ауа райы бір қалыпты сақталады дейді мұндағылар. Елдана Серікбайқызы, Әсет Дүйсенбек, Жетісу телеарнасы. Заңсыз ойын автоматтары жойылды. Елдегі эпидемиологиялық жағдайға қарамастан облыста көлеңкелі бизнес жүргізгендер ұсталып, жауапкершілікке тартылды. Облыстық экономикалық тергеу департамент өкілдері жедел іздестіру барысында Жамбыл, Қарасай, Іле ауданында 5 деректі анықтаған. Сот шешіміне сәйкес тәркіленген 15 танадан астам ойын автоматы мен терминал жойылды. Індет әлі дес бермей тұр. Әлем бойынша 22 миллион адам коронавирус жұқтырды. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының мәліметінше COVID-19-дан 774 мың адам көз жұмған. Дәрігерлер арпалысы бағы жатыр. 14 миллион 700 мың адам дайықтырып алды. Кезек жаһан жаңалықтарында. Италия әуежайларында арнайы сынама тапсыру орталықтары ашылды. Мұндағы дәрігерлер бір уақытта 500-ге жуық адамды қабылдай алады. Тексеруден өткен азаматтар қорытынды шыққанша оқшауланады. Елдегі Апеннин түбегінде соңғы аптада дертті жұқтырғандар саны қайта өскен. Жергілікті мамандар мұны туризм саласының қайта жандануымен байланыстырып отыр. Сондықтан Италия билігі елге келген әр азаматты осылай тексерістен өткізеді. Гранд Плас гүлдер көрмесін бил бельгиялықтар дәстүрге сай тамашалай алмады. Бұл жолы тұрғындар гүлдердің хош иісін сезбесе де, әсем көріністі тамашалауға мүмкіндіктері болды. Қала басшылығының шешімімен сан түрлі гүлдер Бельгия астанасының орталығындағы таунхол мен патша үйінің қабырғаларында пайда болды. Ғимараттағы түрлі жарықшамдар пандемия тұсында тұрғындарға ерекше көңіл күй сыйлады. Қытайдың Сычуан провинциясында тағы да жаңбыр толассы жауып, өзендер арнасынан асты. Салдарынан аймақ орталығы Чэнду қаласының шеткі аудандары су астында қалған. Тасқыннан бір қатар тас жолдар жабылды. Табиғи апаттан қаза тапқандар туралы әзірге ақпар жоқ. Қазір аймақта іздестіру құтқару жұмыстары жүріп жатыр. Қытайда биыл жыл басынан жауын мен су тасқыннан 200-ден аса адам көз жұмды. Ел экономикасы 25 миллиард доллардан астам шығынға ұшырады. Топтаманы ғаламтор ақпараттар мен дайындаған Меруерт Қыдырбайқызы, Жетісу телеарнасы. Хабарымызды жалғастырамыз. Мұхтар Әуезовтің Абай жолы эпопеясы енді Дуду анимация нұсқасымен көрерменге жол тартты. Яғни мұнда айтулы туынды суреттер ізімен ықшамдалып баяндалған. Қысқа мазмұнды өнім Абай жолын оқуға деген балалардың қызығушылығын арттыруға мол мүмкіндік туғызады дейді жоба авторлары. Ұлы ақынның 175 жылдығына орай қолға алынған игі бастама туралы тілшіміз баяндайды. Абай жолы эпопеясы 28 тараудан тұрады. Әр тарау 50-ден 60 бетке дейін жетеді. Көлемді шығарманы толық оқып шығуға жас буынның бірден ден қоюы қиын. Қайтпек керек. Оларды қызықтыруға жет. Әр тараудағы соны да маңызды оқиғаларды жіпке тізіп, суреттер көмегімен баяндаған шағын анимациялық фильм көрерменді бірден баурап әкетеді. Абай асығып аттан түсіп, шешелері тұрған топқа жүре бергенде, Олжан оған анандайдан тұрып, балам, әуелі ар жағында әкең тұр деп, әкесіне барып сәлем бергені жөн екенін айтады. Бала жалт қараса, қонақ үйдің түсінде аға Сұлтан Құнанбай,
оның тоқал шешесінен туған несі Майбасар мен Майбасардың атшабары Қамысбай тұр екен. Әкесін байқамай қалғанына ыңғайсызданған Абай солай қарай бетті. Игі жобаны қолғалғандар бір тараудағы, яғни 50 беттік мазмұнды 3-тен 5 бетке дейін ықшамдаған. Әрі ең маңызды, ең қызықты деген тұстарын қалыс қалдырмауға тырысқан. Сөйтіп, бір тараудың көлемін 11-12 минуттық етіп экранға бейімдеген. Осылайша кітапқа деген оқырманның қызығушылығын арттыруға барларын салыпты. Ұлттың бар болмысы ұлы суреткердің осы шығармасында жинақталғандықтан, жайшылықта Абай жолымен Исі Қазақ баласы таныс болуы тиіс деп жатамыз. Егер әйгілі кітапты балаңыз қолға алсын десеңіз, аталған нұсқаны бір қарап алғаныңыз артықтық етпес анық. Мысалға мына фильмдерді көрсеткен кезде алдымен трейлерін көрсетіп алады ғой, қысқаша айт. Сол кезде көрермен шешім қабылдайды. Мына фильмді көрем бе, көрмеймін бе деп. Біз осы Абайдың Абай жолы шығармасына қызығушылық тудыру үшін оқырман тарапынан, әсіресе оқушыларға, жастарға осыған қызықсын деп осындай форматта беріп отырмыз. Бұл анимациялық туындының суреттерін Массагент сайтының редакторы Тамирис Есқали салса, дыбыстап оқыған жас актер Шамшадин Омар. 10 тамызда алғашқы нұсқасы YouTube-қа жүктелгелі 2-3 күн ішінде 2000-нан аса қаралым жинапты. Және көрермендер зор қызығушылық танытып пікірлер қалдырған. Бүгінде жобаны қолға алғандар жыл соңына дейін 4 кітапты дәл осы нұсқада толықтай аяқтаймыз деп отыр. Қазір 2-ші томның жартысына келдік. Сценарий арғатай жоспар бойынша жазылып жатыр. Әзірге 1-ші томды біз өзіміздің жоспар бойынша аптасына бір рет шығарамыз, әр дүйсенбі сайын. Одан кейін 2-ші томнан бастап аптасына 2 рет шығаратын боламыз. Егер сол жоспарға сай үлгерсек, жылдың соңына дейін түгел 4 томды бітіреміз деп ойлап отырмыз. Бір айта кетерлігі, аталмыш бастаманың ел ішіне кең тарауына ақпарат министрлігі қолдау көрсетіп отыр. Әрине, қағаз иісін иіскеп, бойға терең сіңіріп, кітаптан оқығанға ештеңе жетпейді. Десе де біртуар суреткердің ұлы Абай жайлы айтулы еңбегін күллі қазақ баласы қызыға оқуына жол ашалсақ, біздің мақсатымыз орындалғаны, дейді жоба авторлары. Құрманжан Қасымжанұлы, Аманжол Жөнкешев, Жетісу арнасы. Алматы облысының велошабандозы Евгений Федоров Румынияда өткен халықаралық жарыста жүлдегер атанды. Ол көпкүндік бәсекенің әрбір кезеңінде үздіктер тізімінен түскен жоқ. Нәтижесінде жоғары ұпай жинап, мамандар сенімін ақтай білген. Румыниядағы Tour of the Clarland халықаралық турнирі әлемдегі беделі биік жарыстардың бірі. Оған дүниежүзінің үздік велошабандоздары қатысады. Осында Алматы облысының намысын Егор Жан мен Евгений Федоров қорғады. Олар Вино Астана Моторс командасы сапында өнер көрсетті. Жарыстың бірінші күнінде жерлестеріміз 175 шақырымға созылған топтық сында бақ сынады. Осы бәсекеде Евгений Федоров алдына жан салмай мәреге бірінші келді. Бұдан соң жерлестеріміз командалық және жекелей сында өнер көрсетті. Бұл кезеңде де жетісулық велошабандоздар білгенінен жаңылған жоқ. Жаттықтырушылар тапсырмасын толық орындай білді. Осылайша жалпы жарыс қорытындысы бойынша Евгений Федоров 7-ші сатыға табан тіреді. Ал Егор Жан үздік 20 спортшы қатарынан көрінді. Мамандардың айтуынша бұл турнир спортшыларымыз үшін қазан айында жоспарланған Швейцарияда болатын әлем чемпионатына дайындық. Федоров Евгений олимпиада чемпионы болды жастар арасында. Чыжанда әлем халықаралық жарыстарда орын алған бала. Велосипедистер жаңағы дайындықты тауда дайындалуға тырысады. Тауда олардың жаңағы біз енді Алматы, Медеу, Чимбулақ, Табаган деген спорт базалар бар. Соған сол базаларға тырысамыз сол жерде дайындық өткізуге. Жерлестеріміз елге оралысымен дайындыққа қайта кіріседі. Басты мақсат әлем біріншілігінде топ жару. Жарқын Нұрланұлы, Жайық Құрманбаев, Жетісу ақпараттар қызметі. Қымбатты көрермен, бүгінге келіп түскен ақпараттар легі осындай. Назарларыңызға рахмет, амандықта жүздескенше.